Неліктен крекерлер тесік болады? Желеден жасалатын тәттілерді жасауда жануарларды не үшін қолданады? Біз күніне дүкен сөрелерден неше түрлі тағамдар жейміз, және де олар туралы бәрін білеміз деп ойлаймыз. Бірақ сол тағамдардың неден жасалынатынын білсеңіз, сүйікті тағамдарыңыз туралы ойыңыз өзгеруі мүмкін еді. Сәлем достар, сіздермен бірге Топ Қазақ арнасы. Біз видеомызды бастаймыз. Сіздер крекерлерді жегенде не үшін мұндай тесіктер болатынын ойланып көріп пе едіңіздер? Бұның себебі крекерлердің қамырында қалған артық ауа печеньелердің бізге білетіндей жұқа әрі қытырлақ болуына кедергі жасайды. Бұрындары крекерлерге тесіктерді қолмен жасайтын, қазір әрине бұл жұмыстың барлығын машина атқарады. Адам ауырып, мұрны бітіп қалған кезде тамақтың дәмі көмескі сезіле бастайды. Бірақ біз тамақтың дәмін ауызбен, яғни тілдегі орналасқан рецепторлар арқылы сеземіз ғой. Бірақ негізінде дәм сезу кезінде иіс сезуде кем рөл атқармайды. Егер біздің мұрнымыз істемей қалса, біз әртүрлі тағамдардың дәмін ажырата алмай қалушы едік. Мысалы, мұрныңыз бен көзіңізді жауып тұрып, картоп, пияз немесе алма берсе, сіз олардың дәмін ажырата алмайсыз. Өзіңіз үйде қайталап көруіңізге болатын қызықты эксперимент. Пицца әлемдегі ең танымал тағамдардың бірі, бірақ ол басында кейде итальяндықтардың асы ретінде пайда болған. Қамырға қызанақ соусын жағып, үстіне ірімшік салып, пешке аттандырыңыз. Болды, арзан әрі дәмді. Бірақ бұлай деп, Нью-Йорктағы мейрамханада жасалынатын пицца туралы айтпасаңыз болады. Бағасы шамамен $3000. Көлемі жағынан қарапайым болғанымен, құрамында трюфельдер, қара уылдырық, қымбат ірімшік, және де ең бастысы, осының бәрі жеуге болатын алтынмен қапталынады. Мұндай рецептке аспаздың қалай ми жеткені әрине таңғалдырады. Айтпақшы, пиццаның қандай түрін жақсы көретініңізді комментарийге жазып кетіңіздер. Бәрімізге белгілі, таза табиғи балдың сақталу мерзімі жоқ. Мысалы, 1922 жылы Тутанхамонның қабірін ашу кезінде бір тостақ бал табылған болатын, және де ол балға 3000-нан артық жыл болған. Ғалымдар химиялық зерттеу жүргізгеннен кейін бұл балды тұтынуға болатындығын айтқан. Ойлап көріңіздер, 3000-нан артық жыл болған балды қолдануға болады. Бірақ бұл барлық балдарға қатысты емес, тек табиғи балға байланысты. Желе тәттілері. Сіз осы түрлі түсті желілерді неден жасайтынын білесіз бе? Оның құрамында қарапайым қант, сироптан басқа желатин бар. Бірақ желатинді ағашта өседі деп айта алмаймыз. Желатиннің жасалу жолы да қиын. Бұл түссіз сарғыш затты жасау үшін көптеген уақыт сиыр мен доңыздың терісін, сіңірін, сүйектерін қайнатып, кептіру керек. Былайша айтқанда, малдардың қалдығынан жасалынады. Қалай, әлі де желатиннен жасалынатын тәттіні жегіңіз келе ме? Айтпақшы, желатинді су астындағы балдырлардан да алады, бірақ бұл қымбат. Сол себепті дүкендердегі желатиндердің көбісі жануарлардың қалдығынан жасалынған. Міне достар, бүгінгі видеомыздың соңы. Егер сіздерге бүгінгі видео ұнаған болса, арнаға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Сіздермен болған Топ Қазақ арнасы. Бізбен бірге топта болыңыздар, сау болыңыздар.